Алматыда өгей әкесінің қолынан қаза тапты деген 4 жасар бала балабақшаға ауыр күйде жеткізілген. Бүлдіршін құлап қалды деген сылтауға сенген балабақша қызметкерлері қаршадай ұлдың аяусыз соққының астына қалғанын білген жоқпыз дейді. Ал бұған дейін соққыға жығылған баланың оқиғасын естісе де шара қолданбаған учаскелік полицейге де қатысты қазір тексеріс жүргізілуде. 4 жастағы Хантөре дәл осы балабақшаға 4-ші қыркүйектен бастап келе бастаған. Қызметкерлер алғашқы күннен бастап баланың қабағы жарық екенін байқаған. Ал 21-ші қыркүйек күні бет-ауыз көгерген баланы осында әкеліп тастапты. Арада көп уақыт өтпестен бала құса бастаған. Воспитатель қабылдап алған, әкесінен сұраған, бұл бет не болған деп, беті солай өзі көгеріп тұр деп айтқан. Бірақ бала әлсіз, кішкене ауырып тұр деп айтқаннан кейін воспитатель айтқан, жата тұрсын деп. Біз ондай состояниеде болады деп ойлаған жоқпыз ғой баланы былай қарап тұрғанда. Ішкі жағын білмейміз ғой біз мысалы. Мамасын сұрағанда мамасы айтты, бұл құлап қалған біз горкадан деді. Горкадан құлап қалдық деп сөйлеп айтқан бізге. Ал қайтыс болған Хантөренің анасы Алматы құрылыс техникалық колледжінде электрик мамандығы бойынша арнайы пән оқытушысы ретінде дәріс береді екен. Оқу жылының басында келгендіктен ол туралы қандай да бір ақпараттан хабарсызбыз дейді білім ордасының мамандары. Ал қаршадай баланың қазасына күдікті ретінде ұсталған жігіт бұл оқу ордасында оқымайды деп отыр. Ол кісінің жеке басының енді проблемалары мен айта алмаймын, бірақ ұстаз ретінде студенттердің аз да болса уақытта жүректерінен орын алады деп айта аламын. Ешқандай студенттің қазір қамауға алынып, қандай да бір іс жүріп жатқанын білмеймін. Сұмдық жағдайдан кейін тәртіп сақшылары бірден күдіктіні ұстап уақытша ұстау изоляторына қамаған. Бұған дейін Хантөренің туған әкесі учаскелік қызметкерлерге өзге азаматтың ұлын ұрып соққанын айтты деген хабарлама тараған. Тәртіп сақшылары бұған байланысты тексерістің жүріп жатқанын хабарлады. Егер ақпарат расталса, тиісті шаралар қолданылады дейді. Осы қылмысты жасады деген күдікпен өгей әкесі ұсталды. 2004 жылы туылған ер жігіт. Ол әлдімен өз кінәсін мойындаған жоқ, бірақ ақыр аяғында дәйекті заттарды ұсынған кезде мойындады. Қазіргі таңда сот медициналық сараптаманы тағайындадық. Осы баланың өліміне әкеп соқтырған факторларды анықтау үшін. Ықшам ауданының шырқын бұзған жаңалықтан кейін мұнда тұратындардан да маза кеткен. Мына жайтты естіп негізі шок болып отыр, шыны керекші. Өткенде шо 2 күн бұрын, қателеспесем, 2 күн бұрын осы жерге келіп криминалистер келді. Мынандай май қызметкерлер келді. Бұл оқиғаға қатысты анасынан да тәртіп сақшылары сұрау алуда. Бүгін балабақшадан кейін қайтыс болған баланың денесін жақындары жер қойынына тапсырған. Қаршадай балаға аяусыз қол көтеруге не түрткі болғаны енді алдағы уақытта белгілі болмақ. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информбюро.